бір екі ру ел, Ауз бен Хазраж деген екі ру ел, бір болып, арқа жарқа болып отырғанда, бір иудейдің адамы ананы көріп, іші күйеді, мыналар қалайша бір болып отыр деп іші күйгеннен, жанына барып айтады, баяғыда бұлар 20 жылдық соғыста болған бір-біріменен, ұрушылдық соғысында. Сонда келіп айтады ғой, сол нәжесті көтереді, қазіргі кейбір адамдар сияқты. Былай деп көтереді ғой, пәленше батыр еді ғой, дейді, сол соғыста өліп кеткен адамды еске түсіреді. Сонда, ия деп сол рудың адамы айтса, қарсы отырған рудың адамы айтады, қаяқтың батыры ол, қанышер ол. Қанша семьяны, қанша жанияны жылатып кетті. Десе екіншісі оның жағасынан ұстайды. Осылайша рушылдық басталады. Ақыр барып айтады, біз бұл жерде қоя тұрайық. Ертең пәлен деген жерде жолайық, сол жерде шешейік қылышпенен деп, ақыр келісіп жатады ғой, соғысуға. Сонда пайғамбарымызға бұл хабар жетісіменен пайғамбарымыз жетіп келіп, беті қып-қызыл болған ашудан. Мен сендердің араларында жүрген кезінде жахилияттың шірінділерін сендер әлі алып жүрсіндер ма деп ашуланады. Надандықтың шірінділері бұл бауырлар. Ол мешітте болу керек емес еді. Егер кімде кім мешітте осындай рушылдық қылса, біліңіз, ол надандық жахилияттың шіріндісін алып жүр. Әлі сол жүрегінен күпірлігі надандығы кетпеген адам. Анау ру пәленше, мынаның руы түгенше, сол үшін мынау болсын имамға десе, сол адам жахилияттың шіріндісін көтерген адам, біліп аңыз. Ол дінге ешқандай қатысы жоқ болған, Құдайдан безген адам ол адам. Оның оқыған намазы қайықта жүрген бір Құдай біледі. Өйткені Құран-ы Кәрімде айтады, «Инна салата танха анил фахшаи вал мункар» дейді. Расында да намаз адамды күпірлік және ұятсыз нәрселерден қайтарады дейді. Сонда Абдулла ибн Масуд радиаллаху анхудың сөзі бар осы аятқа айтқан. Бұл деген сөз, егер намаз адамды Раббысына жақындатса, онда сіз сауап амал жасап жүрген боласыз. Және керісі, егер сіздің амалдарыңыз жаман болып, бірақ намаз оқып тұра берсеңіз сонда да, яғни намаз оқып жүр, бірақ амалдарының бәрі кере қарылған, арақ шарабы бар, қызғырқыны бар, өтірігі бар, өсегі бар, барлық күнәні қолыменен қойғандай жасап жүрсе, онда оның оқыған намазы Құдайдан жақындату емес, Құдайдан қашықтатуға келген нәрсе дейді. Құдайдан қашықтатуға келген нәрсе. Құран-ы Кәрімде «Фауайлул лил мусаллин» деп айтады. Намаз оқыған адамдарға қайғы қасірет болсын дейді. «Хум ан салатихим сахун» олар өз намаздарына бейпаруа, намаздарына қам қайғысыз қарайтын адамдар дейді. Ол қам қайғысыз деген өз уақытымен оқу емес тек қана, намаздың талап еткен амалдарының барлығын толығымен орындау болады бауырлар. Қатты айтты демеңіздер, бірақ біздің ауруымыз болғаннан кейін әдейі айтып жатырмын. Бір күні бір ұстаз кісі адамдарға сабақ беріп отырып, көше сыпырып жүрген мусор таситын адамды көріп қалып, жанына келіп басын шайқапты. Сөйтсе әлгі адам қарап, жайша басыңызды шайқадыңыз ба десе, жұмысын қандай ауыр деп басын шайқады. Осындай нәжестің арасында жүресін, күнімен нәжес искейсін, үстіңе нәжес тиеді, сондай ауыр жерде жүрсін десе, сіздің қызметіңіз қандай депті. Мен балалар оқытып, адам тәрбиелеймін депті. Сөйтсе ол басын шайқапты дейді. Неге басыңды шайқадың десе, көшенің нәжесін кетіру, адамның жүрегінің нәжесін тазалаудан жеңілірақ болады деген екен. Өйткені адамның нәжесі көрінбейді ғой. Сіз не тазалап атқаныңызды білмейсіз. Сол нәжеске өзіңіз былғанып қаласыз ба, оны да көрмейсіз. Қандай ауыр депті. Бауырлар, біз таза жүрміз, дұрыс жүрміз деп жүріп, осылайша былыққа батып нәжестің ішіне кіріп кетпейік. Бір жақсы намаз оқыдық, бір жақсы ораза тұттық деп масаттанамыз. Бауырлар, сол нәжестерден айрылатын кездері келді ғой, тәкаппарлық сияқты, менмендік сияқты, Алланың
жек көрген амалдарынан қашуға тура келетін істерден құтылуымыз керек қой, бауырлар. Неге құтылмасқа? Қанша өміріңіз қалды, артыңызға қараңызшы. Қамшының сабындай-ақ өмір қалды. Көзіңізді ашып жұмғанша өтеп те кететін кішкентай ғана мезеттер ғой. Осы бір мезеттеріңіз, мысалы, бір Алла біледі, мына алдыңыздағы тұрған намаз. Бұл намазға жетесіз ба, жетпейсіз ба? Бұл намазды оқысаңыз, келесі намаз сізге бұйыра ма, бұйырмай ма, бұны бір Құдай білмей ма? Сондықтан айтқым келетіні, ұзын сөздің тобықтай түйіні бауырлар, жұмадан жұмаға жетіп жатыр екен біз, Алла күнәмізді кешіріп жатыр екен деп, масаттан бастан жүрегімізді тазартайық. Бір жерге тоқтап, кішкентай артыңызға аялдап қараңыз. Осы жерге шейін мен қай жерге шейін жеттім, қай жерге шейін бара жатырмын, мақсатым не бұл өмірге келгенде? Мен қаншалықты сол мақсаттың жанында жүрмін деп. Өйткені ойнаңыз, жоғары жақта мен бір сұрақ қойған едім сіздерге. Сахабалардың өмірінде не арманың бар десе, сахабалар нені армандайтын еді деп. Бауырлар, сахабалар жәннатты армандайтын, сахабалар пайғамбарымыздың сұхбатында отыруды армандайтын. Бір Алладан тілегің болса, соны сұрап қалшы дейтін едік. Бауырлар, ішімізде сондай адамдар да бар шығар. Мен де жәннатты ізденемін, мен де жәннатты азыннан кешке шейін сұрап жүремін деп. Бірақ сол жігітке, сол әйелге сұрақ, сол қойған мақсатыңыздың сіз қай жағындасыз? Намазды не үшін оқып жатсыз? Осы жұмаға не үшін келдіңіз? Ойланыңызшы бауырлар, бір Алла күнәмді кешірсе екен, Құдай мені пендем десе екен, Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям үмметім десе екен деп келеміз. Ал сол алға қойған мақсатыңыздың сіз қай жағындасыз? Жақындадыңыз ба? Жоқ, ұзақтап бара жатсыз ба? Жоқ, күннен күнге дүниеге қарай кетіп, көбірек тапсам екен, көбірек қойныма тықсам екен, көбірек қалтамды толтырсам екен деп жүрсіз ба? Мансапқа, атаққа жетсем бе екен деп жүрсіз ба? Алға қойған мақсатыңыздан осылайша жаңылып жүрген кезіңізде, Алла Құдай жаныңызды алса қайда кетеміз? Бауырлар, кішкентай ғана өмір бар, тоқтаңыздар. Бір сәт тоқтап, арқаға қарай аялдаңыз. Қайда бара жатырмыз? Бауырлар, бұл бір Алланың үйі. Бұл үйге ешкім өзі тәкаппарлықпен келмейді. Негізі бұл үйге келгеннің барлығы Құдайдан үміті бар адамдар. Ондай болса бір-бірімізге мейіріммен қарайық, күнәміздің кешірімін сұрайық, қатты айтсақ бір-бірімізге жұмсақтық жасайық.